Маңғыстау облысында екі күннің ішінде 200 келіден артық бекіре заңсыз ауланған. Өңірде бекіре 2018 республикалық жедел алдын алу шарасы өтіп, бағалы балыққа рұқсатсыз ау салғандар ұсталды. Лада Ларгус автокөлігін тоқтатқан полиция қызметкерлері оның ішінен жалпы салмағы 171 келі болатын 35 балық тапқан. Тағы бір ВАЗ жеңіл көлігінің жүк салғышынан заңсыз ауланған 30 келі балық шықты. Осы екі жағдайға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Қазір сотқа дейінгі тергеу амалдары жүріп жатыр.